қажылықтарыңыз қабыл болсын. Иншалла осы үлкен қажылықты бірге аман есен атқарып келуді Алла Тағала нәсіп етсін. Кішігірім бір-екі мәселелер бар. Құжаттарға байланысты мәселелерді ескерту бізге бұйырған екен. Әр қажының негізгі қолдарыңызда құжаттарыңыз болу керек. Ең бірінші сіздердің паспорттарыңыз болу керек. Паспорттарыңызды ұмытып кетпеңіздер. Аэропортқа барған кезде, сөмкеге салған кезде ең бірінші паспорттарыңыз болу керек. Одан кейін мына паспортты жаңағы Сауд Арабиясына барған кезде, ол жақта жаңағы министерство хадж деген болады. Сол министерство хадж сіздердің паспорттарыңызды барлығын жинап алады. Сол жерде бүкіл дүние жүзінің паспорттарын барлығын бір жерге жинайды, бүкіл паспорттарды. Сол үшін біз сіздерге жетекшілер Саудияға, Мәдина Мунаввараға барған кезде немесе осы аэропортта сіздердің паспорттарыңыздың артына паспорттың өзіне жабыстыратын бір стикерлер болады. Біздің қоңыр стикерлер болады. Сол стикерлерді береді сіздерге. Сол стикерді паспорттың тысына емес, паспорттың өзіне жабыстырасыздар. Соны міндетті түрде жабыстырып қойыңыздар, өйткені ар жақта сіздердің паспорттарыңызды оңай тауып алу үшін. Ертең қайтқан кезде, Саудия Арабияға барған кезде сіздердің паспорттарыңызды барлығын жинап алады. Сосын қайтқан кезде сол паспорттарыңызды қайтадан таратып береді. Ал оны таратар кезде қаншама мыңдаған адамның арасында сіздердің паспорттарыңыз жоғалып кетпеу үшін, тез табылу үшін сол стикерлерді жабыстырып қою керек. Бұл негізгі мәселелердің біреуі. Екінші мәселе, әр қажымызды жаңағы қызмет саяхат компаниямен келісім шарттарыңыз болу керек. Оны жаңағы менеджерларыңыз, өздеріңіздің сіздермен хабарласып жатқан жігіттер болсын, қыздар болсын, солармен хабарласып, сіздерге ол келісім шартты осы уақытқа дейін жасалған болу керек. Келісім шарт. Екіншісі, қолдарыңызда авиабилет болады. Авиабилеттеріңіз болу керек. Мына қолдарыңызда авиабилет деген не деген сөз? Жаңағы ұшақтың билеті ғой. Ұшақтың билеті қолдарыңызда болса, ұшақ мировой стандарт бойынша, жаңағы дүниежүзілік стандарт бойынша ұшақтың билеті қолдарыңызда болса, сіздің мысалы айтайын, мына жақтан 100 адам ұшып барды, бірақ қайтуға ешкім қайтпай қойды, бір адам қайтамын десе, сол бір адам қолындағы авиабилеті болса, сол авиакомпания сол кісіні алып келуге міндетті. Түсіндіңіздер ғой, мына авиабилет деген нәрсе, ол сол авиакомпаниямен сіздердің келісім шарттарыңыз. Дүниежүзілік стандарт бойынша сондай нәрсе бар. Сол үшін қолдарыңызда авиабилеттеріңіз болу керек. Екіншісі, виза. Визаны шығарып жіберіңіз, соған жақ қарай. Міне мынандай визаларыңыз болады. Ана жерде хадж деп жазып тұр, өздеріңіз көріп тұрған боларсыздар. Осындай визаларыңыз болу керек. Туркод. Мынау Қазақстан мемлекетінен берілетін осындай бір құжат. Егер бір қандай да бір жағдайда болатын болса, жаңағы айтайын сіздерге, мысалы, Құдай сақтасын, бір соғыс басталып кетті, басқа да форс-мажорный жағдайлар болды. Сол кезде мемлекет осы туркод арқылы сіздерді мына жерде жазып тұр, ана ең жоғарысында 88, 50, жаңағы 525 деп жазып тұрған жер. Сол сіздердің туркодтарыңыз, сол туркод бойынша мемлекет сіздерді Қазақстанға алып келуге міндетті. Түсіндіңіздер ғой, қажылар? Егер бір форс-мажорный бір жағдай болатын болса, самолеттер ұша алмай қалған жағдай болатын болса, басқа да бір төтенше жағдайлар болатын болса, сол осы код, туркод, осы қағаздар беріледі, мына құжаттарыңыз араларында болады. Осы туркод беріледі сіздерге. Келесі страховка. Сақтандыру. Құрметті қажылар, мынандай сақтандыру беріледі. Негізі мына қажылық визаның ішінде, оның ішінде де Сауд Арабиясының беретін өзінің страховкасы бар. Бірақ мына жерде сіздерге де сақтандыру беріледі. Мына сақтандырудың астында QR кодтар көрсетілген, аты жөндеріңіз жазылған. Қандай да бір жағдай болатын болса, ауырып қалатын болсаңыздар, одан кейін жаңағындай бір давление көтеріліп кететін болса, самолетта жаңағындай басқа да бір жағдайлар болатын болса, әртүрлі бұның өзінің заң бойынша покрывать ететін, жаңағы өзін жабатын бір несі болады. $10,000 дейін сіздердің страховкаларыңыз бар жалпы. Енді басқа да бір ауру, әртүрлі жағдайлар болып қалатын мүмкін, сол кезде ол страховкаға жүгінсеңіздер болады. Бұл страховканы қалай қолдану керек, жаңағы туркодтарды қалай қолдану керек екенін барлық жетекшілеріңізден сұрасаңыздар болады. Келесі промокод деген беріледі. Промокодты қазір сіздерге Абдулғани ағамыз түсіндіреді. Бір приложение бар. Сол приложениеде барлық дұғалар оқылатын бір приложение бар. Сондай дұғаны оны арнайы жеке түсіндіретін болады. Жалпы осы құжаттарыңыз
осы құжаттар қолдарыңызда болса түгел аман есен дұрыс болады. Мына страховка жайында тағы да бір айта кетейін. Қаржылық визаларыңыздың ішінде, оның ішінде Сауд Арабияның өзінің беретін медицинский страховкасы бар. Оның сыртында мына Қазақстан мемлекетінен берілетін жаңағы біздің осындай страховка бар жалпы. Басқа да сұрақтарыңыз болып жатса, жетекшілерден сұрайсыздар, жетекшілер сіздерге барлық жағынан көмекші болады. Одан кейін ары қарай кейбір мәселелерді бізден де тікелей сұрай берсеңіздер болады.